Армысыздар, эфирде әлеует бағдарламасы, студияда Қуанша Санғызы. Қазақстан Республикасы статистика агенттігінің мәліметі бойынша 2013 жылы инфляция 4,8% құрады. Экономиканың жекелеген сегменттеріндегі бағалар өзгерді. Өткен жылы құрылыста баға 3,3 көтерме, саудада 2,8% өсті. Ал ауыл шаруашылығында 7 және өнеркәсіпте 0,15% төмендеді. Жүк көлігімен тасымалдау 2,14, заңды тұлғаларға көрсетілген пошталық және курьерлік қызметтер тарифтері 0,14% жоғарылады. Сондай-ақ байланыс қызметтерінің құны 5,18% төмендеген. Ауыл шаруашылығы өніміндегі өзгерістерге тоқталатын болсақ, 2013 жылғы ауыл шаруашылығы құрылымдары өткізген өсімдік шаруашылығы өнімі 13,14% арзандады, ал мал шаруашылығы өнімі 2,13% қымбаттады. Ағымдағы жылғы баға бидайға 20,12, қара құмыққа 11,14, тарға 10,11, арпаға 4,12, қара бидайға 5, жүгерге 0,13% төмендеді. Ал сұлыға 7,12, күрішке 3,15% өсті. Сонымен қатар, қырыққабат 10,11, картоп 5,17, сәбіз 3,15, пияз 3,14% арзандаса, қызылша 1,17% қымбаттады. Қант қызылшасы 20,16% төмендеді, алмақтаға деген баға 12%, және темекіге 6,12% өскен. Сондай-ақ бұршақ құны 10,17, күнбағыс тұқымы 1,15%, және жеміс-жидектерге қатысты баға 8,14% артқан. Белгілі болғандай, қой еті 6,11%, жылқы еті 1,11%, шошқа еті 0,18% қымбаттаса, құс еті 5,15%, ірі қара мал еті 2,11% төмендеді. Баға жұмыртқа мен сүт бойынша да артқан, сәйкесінше 17,14% және 2,18%, ал балға 1,19%, жүнге 1,15% арзандады. Қараша айында банк секторында корпоративті салымдар 340 миллиард теңгеге азайғандығы тіркелді. Бір ай ішінде 21 банк теріс көрсеткішке шықты. Мұндай мәліметті Ranking KZ таратып отыр. 2013 жылдың қараша айының қорытындысы бойынша заңды тұлғалар салымының жалпы көлемі 5,18 триллион теңгені құрады. Қараша айында тіркелген көрсеткіштің азаюы салдарынан екінші деңгейлі банк міндеттемелеріндегі корпоративті салымдар үлесі 47-45% дейін төмендеген. Өз кезегінде екінші деңгейлі банк міндеттемелер әріндегі бөлшек салымдар үлесі 0,17-ден 29,12% дейін өсті. Алматы қаласында 2014 жылға арналған салықтық түсімдер жоспары белгіленді. Өткен жылмен салыстырғанда биылғы жоспарлық көрсеткіш 300 миллиард теңгеге артып отыр. Қалалық салық органдары 2013 жылғы жоспарды 102% орындаған. Соның нәтижесінде бюджетке 1,14 триллион теңге көлемінде түсім түскен. Енді бюджетке 1,13 триллион теңге көлемінде түсім түсуі қамтамасыз етілуі тиіс. Оның ішінде 1,11 триллион теңгесі республикалық, 253 миллиард теңгесі жергілікті бюджетке аударылады. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасын жүзеге асыруда мемлекеттік тапсырысты орындау аясында 30 миллион теңге көлемінде бюджет қаржысы ұрланған. Алматы қалалық прокуратурасы мемлекеттік сатып алу саласына тексеріс жүргізіп, бюджет қаржысын қолма-қол ақшаға айналдырған анықтады. Қазіргі таңда оның 11 миллион теңгесі қазынаға қайтарылатын болды. Астанада жолаушылар көлігі тәулік ішінде 700 мың адамды тасымалдайды. Қалада барлығы 8 автопарк, 941 автобус бар. Қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының жоспары бойынша 2017 жылға дейін оны 1 миллион 200 мыңға жеткізбек, яғни екесе арттыруды көздеп отыр. Алдыңғы хабарымызда еліміздің бірқатар қалаларына электр қуаты бағамының қымбаттағаны жөнінде айтқан болсақ, Атырау облысында керісінше тұңғыш рет тұтынушылар үшін электр энергиясының бағасы арзандауы мүмкін. Аймақтық табиғи монополияларды реттеу мекемесі жаңа жылдан бастап электр қуатын тасымалдау мен тарату тарифін 8,13% арзандатуға қол жеткізді. Дегенмен жергілікті энергетикалық компаниялар бұл шешіммен келіспейтіндігін алға тартуда. Тіптен сотқа да шағымданы бүлгерген. Бүгінде сот орындары монополистердің шешімін бұрыс деп тауып, райларынан айнуын талап ететін үкім шығарған. Оған қарамастан монополияны реттеу департаменті электр энергиясының бағасын арзандатуға байланысты пікірін өзгертпеуде. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде жүздескенше.